Колунан келип, конушунан баскан, тепти өздегендерин жасайбыз деп саңды аякка таптаган аңгыме риддерлик шенеуктер туралы әлеуметтик желиге жарыялап, кызырлы органга шагым түсүргөн кала тургундары мемлекеттик көрсөтүлөтүн кызматтарды алуу кезинде заңсыздыкка тап болгон. Кала акимдигинин лавазымды тулгаларынын аракеттерине катышты 10дан астам шагым түскөн соң дереу текшерүү басталып, кинелер аныкталды. 2 жылдан бері риддерлік шенеуніктер шектер шығып, әдеп жөндегі кеңесте бірқатар сөгіс салып, кінәлер жұмыстан шығарылған. Даудың басы жер учаскелерін бөлуден басталған. Тұрғындар тарапынан шағымдар толастамаған соң, құзырлы орган тексеріс жүргізіп, олқылықтарды анықтады. Жер дауына тап болған жанның бірі Надежда Сүлейманова. 20 жылдан аса кәсіпкерлікпен айналысып отырған тұрғынның өзіне тиесілі сауда орындарына арналған жері бар. Келіспеу сол иелік аумағын кеңейтуде басталған. Әкімдік түрлі себептермен жер учаскесін беруден көпке дейін бас тартып келген. Ну когда я мен жер учаскесіне өтініш берген кезде көлденең кедергілер пайда бола бастады. Неге екенін білмеймін, түрлі сылтау айтылды. Біресе шекарадан шығып кеттіңіз, біресе су желілеріне кедергі келтіресіз. Енді бірде жылу жүйесі жолын бөгейсіз деді. Бірақ мұның барлығын теріске шығарып, сімнің дұрыстығын дәлелдеп шықтым. Менің құжаттарым дұрыс екені анық еді. Ешқандай заң бұзушылық жоқ. Қазір тексеру жүріп жатыр. Е өтініш бағдарламасы көрін болды. Көп көмек көрсет мемлекеттік қызмет істерінің департаментіне алғыс. Мол шаруашылығымен айналысып отырған Бақытбек Тұрқановтың мәселесі де көлеңкелі. 2022 жылы жерге байқау өткен кезде 22 гектар аумақты жеңіп алып, өз атына рәсімдеген. Азамат арқасын кеңге салып жүргенде 2023 жылдың жазында сотқа шақырту келген. Ондағылардың айтуынша, 2022 жылдың күзінде жерін әкімдік жоққа шығарып қайтарып алған. Тіпті еш ескертусіз байқау өткізіп, жер басқа біреудің меншігіне өтіп кеткен. Құқығын қорлатпауға бекінген шаруа заңға жүгінеді. Құзырлы ведомствоға арызданып, әділдікке жетеді. Тексеру кезінде шынымен де менің рұқсатымсыз ескертусіз жер телімін атымнан алып тастаған ашылды. Сот болып жеңіп шықтым. Жер учаскесі өзімде қалды. Мал жайылымына арналған жерге қайта өтініш берер кезде жер қатынастары бөлімінің басшысы менен электронды цифрлы қолтаңбаны алып келуімді сұрады. Мен келістім. Қолтаңбамды сеніп тапсырдым. Олар өтінішімді жолдады. Алайда дәл өтінішім қаралатын күні менің атымнан жер беру туралы жазған өтінішімді қолтаңбамның көмегімен қайтарып алған. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің облыстық департаментіне шағымданып, істің ақ қарасы ажыратылды. Қазір 22 гектар жері өзімде қалды. Тексерулер барысында шағымдарда көрсетілген фактілер расталды. Қала әкімдігінің жер берудегі бас тартулары негізсіз деп танылған. Көптеген рәсімдік бұзушылықтар анықталды. Департамент тарапынан қабылданған шаралар нәтижесінде әкімнің міндетін атқарушы және Риддер қаласы әкімінің орынбасары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұдан басқа департаменттің әдеп жөніндегі кеңесінің шешімімен жер қатынастары бөлімінің басшысы атқарған қызметінен босатылды. Қала әкімінің орынбасары және сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысы мемлекеттік қызметке кір келтіретін теріс қылық жасағаны үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Департамент азаматтарға мемлекеттік қызмет алуда құқықтары бұзылған жағдайда жүгінуден дейді. Барлық дәлелдер бойынша лауазымды тұлғалардың әрекетіне тиісті құқықтық баға беріледі. Тошы Мұхаметқали, Данияр Қайратұлы, Асхат Орынбаев, Мейір Асхатұлы, Алтай Ақпарат.